Ассалаумағалейкум, достар! Кешегіде арқасына антихвостқа жалғаса бола ма деген еді. Мына блокта релесіз, соны жалғайтын боламыз. Мынау ход, бұны габаритке жалғасаңыздар болады немесе аккумулятордың плюс алып кетіп жалғасаңыздар болады. Мына жерде черный, красный бар, черный минус, красный плюс. И мына жерде сол блоктан шыққан екі выход бар. Екі выходтың біреуі красный, черный, мынада да дәл сондай красный, черный, плюс, минус. Енді біз бұларды жалғайтын боламыз. Блоктан бірінші минус жалғап аламыз. LED лампочкада полярность болады, оң, сол деген, яғни сіз наоборот жалғасаңыз, бұл жанбайды, бірақ ешқандай ештеңесі жоқ, оның лампочка күйіп кетпейді, просто істемейтін болады, болды. Аударып жалғап көрсеңіз болады қайтадан. Бір бет жалғанды, екінші бетін жалғайтын боламыз. Екінші бет. Екі бетті жалғап жатырмын строп контроллер арқылы. Енді мынау бізде плюс, бұны аккумулятордан или габариттен алып жалғасаңыздар болады. Когда габарит қосасыз, сол кезде бұған да питание келеді. Жалғадық. Мынау минус жанды. Пожалуйста, өте оңай, өте тиімді. Лайк, комментарий.